Ассалаумалейкум, Алиумедиа.ком сайтының тұрақлы ағзалары, әмінде қыласпентілері, сіздерді өзіңіздің сүйікті қосықшыларыңызбенен және де жақыластыру мақсатында сайтымызда көплеген жұмыстар алып барылмақта. Солардың бірі Наурыз арапасында сіздердің сүйікті қосықшыңыз, халқымыздың сүйген қосықшысы, жас талант иесі Бауыржан Хамидуллаев бүгін сайтымызда мейманда. Қош келіпсіз, Бауыржан. Әулем бар, ассаламу алейкум. Алиумедиа.ком сайтының тұрақлы ықыласпентілері, ағзалары, қосық сүйер ықыласпентілеріміз. Міне бүгін еліміздің, халқымыздың, мұсылманлардың жаңа жылы болған Наурыз айямы арапасында Алиумедиа.ком сайтының дөретуші инсанларымен біргелікте студиямызда турдан туры сізбенен сіздерменен сайтымыз арқалы сөйбетте боламыз. Әлбетте сіздер жоллаған сұраулар һәм ұсынысларға бүгін қолдан келгенше өзімнің жауапларым беруге әрекет етемін. Демек, сұрауларға өтеміз. Бірінші сұрау Жұлдыз есімді қыласпентіңізден келген. Ассаламу алейкум, Бауыржан Хамидуллаев, сіздің қосықларыңызды мен күнде естіп жүремін, қосықларыңыз жүдай жағады. Клиплеріңіз де аз, көрейін десем, сізді қашан экранларда көп көреміз. Сұрауым, сүйгеніңіз бар ма, сыр болмаса, атын айтсаңыз. Жоқ болса, өзіңізге жараса, сізді жақсы түсінетін қызды табуыңызға тілектеспін, үмітлер депті. Рахмет. Бір дегенде көп сұрау беріп тастапты енді. Енді өзімде бір менің қалеуім ба, онша көп орына бермеймін экранларға, клиплерді істей беруге. Себебі бір, мендегі бір зат тек қосыққа қызығушылық көп па, сондайда и қала берді сүйген қызымызға келетұғын болсақ, енді өмір жолында енді таңлап бара береміз. Қазірше жұмыстың уақыты. Рахмет. Кейінгі сұрауға өтеміз. Аша ісімлі қыласпентіңізден сәлемдер. Бауыржан ағаға сұрауым, өмірде қандай мінезді инсансыз? Қосықларыңыздағыдай қайғысырап жүретін бе, или наоборот шоқ мінезді ме? Алдынан рахмет депті. Аша ісімлі қыласпентіңіз. Рахмет. Енді өмірде достарымыз біледі, енді қунақлау мен өзіме көбінше ұнамайды. Кейпиятты түсіріп көп ойланып жүру өзіме онша ұнамайды. Сол үшін күліп ойнап ашылысып жүрген жақсы көремін. Лекін керек жерлері бар, ойланып азмас қадем атқанда ойланатын жерлері бар, бірақ. Рахмет, толық жауап алды деп ойлаймыз. Демек, кейінгі сұрауға өтеміз. Мен сіздің ашадди ықыласпентіңізбен сіздің қосықларыңыз жүда ұнайды деп әумет тілепті. Мадина ісімді ықыласпентіңіз. Рахмет, бұл достымызға да өзінің жұмысларында, оқуларында, шаңырағында ең жақсы тілектерін тілеймін. Тасқын табыстар, әумет ешқашан тәрк етпеген. Рахмет. Жанға ісімлі қыласпентіңізден және неге көпшілік қосықларыңыздың клиплерін істемейсіз? Мәселен, көзімнің жасылары келмейсең, әм тағы басқа да клиплеріңіз істесеңіз зор болар еді деп Жанға. Сол алдына айтып өткенімдей, клип істеуге онша қызыға бермеймін, бірақ енді Алла бұйыртса жақын арада бір қосығымның клипі шығады. Қазіргі уақытта бұл клиптің сьомкаларын дейміз ғой, түсіріп болдық, уақияларын әмесін болдық, монтаж жұмыслары ісленіп атырыпты. Ықыласпентілерімізге, достларымызға жақын арада осы сорайды атлы қосығының клипін әнәм етеміз. Рахмет, давам етеміз.
Енді Айбектен келген сұрау, Бауыржан Хамидуллаевқа сұрауым. Өмірде көп қиыншылыққа ұшырағансыз ба? Және де семьяда неше адам тұрасыз депті? Енді бұл өмірде әр түрлі уақиялар дұсласа да, қиыншылық көрмеген адамның өзі жоқ шығар деп ойлаймын. Себебі бұл бәрібір өмірде әмбе зат болады. Екінші сұрауы, семьяда неше адам тұрасыз? Шаңырағымызда біздер 5 инсан, ата-анам, ағам, апам, мен үйдің ең кішкентайы. Еледі көбеюіңізге тілектеспіз. Рахмет. Давам етеміз. Және Джонидан келген сұрау, Бауыржан Хамидуллаев шоқ-шоқ қосықтарды көбейте беріңіз депті, Сұрхан қызы дегенге ұқсаған дейді. Рахмет. Тілек есебінде десеген болады. Рахмет. Давам етеміз. Данияр, сұрауым, қосықты неше жастан айтып бастағансыз депті. Енді мен бұл қосық айтуды, мен Алла Талам туылған уақытымда бұл талантты, бұл інімді туылған уақытында қосып берген ұқсайды. Себебі мен бір 3 жасларымдан басылап қосық айтып басылағанман. Енді шаңырақ ағзаларымыздың айтуына қарағанда, мен 5 жасымдан басылап өзім білемен анық дутар шертіп, домбыра шертіп, ол уақытлары ана жанымның әкеп берген ойыншық ямахасы бар еді. Сол ойыншық ямахаларды шертіп, қосық айтып жүргенлерімді білемен. Сол үлкен сахнаға 2001 жылы 3 октябрь күні қадем атып басладым. Бұған себепші бірінші ата-анам, кейін ұстазларым. Бұл концертті шөлкемлестірген инсан Парахат Атамұратов деген концертлерге продюсерлік қылатұғын ағамыз. Осы инсандар арқалы мен үлкен сахнаға қадем атып басылғанмын. Рахмет, давам етеміз. Жәнібек деген сұрау, Ілтимас шоқ қосықтарды көбейте беріңіз. Жақсы көретін қызым тойымызға Бауыржан Хамидуллаев шақырамыз депті. Рахмет. Енді осы жерде бір тоқтап кететін зат, мен шоқ қосық айтқанға қарағанда лирикалық қосықлар маған жақсылау жарасатұғын ұқсайды. Себебі ықылас пенділеріміздің айтуына қарағанда. Сол үшін мен көбірек лирикалық қосықларды іслеп дөреткенді, лирикалық қосықларымды көбейткенді өзіме ұнатаманда. Рахмет, давам етеміз. Слушасаң кеген сұрау, сіз Қазақстанға концертке барғаныңызда концерттен кейін ұрыс жанжал болып кеткен дейді, сол рас па дейді? Енді халқымыздың арасында жүрген сөздердің бірі шығар. Енді концерттен кейін ол қай жерде болған ұрыс жанжалды айтып отырды білмедім да, бірақ менің концертіме байланысты ұрыс жанжал болған жоқ. Мен анық білемін. Бірақ енді ол затларды мен ешкімге де рауа көрмеймін. Рахмет, давам етеміз. Бибігүлден келген сұрау, Нөксте қашан концерт бересіз? Біздерді көп күттіре бермең депті. Рахмет. Енді мен бұл концерт хақында ойласам, расы өзім қорқаман. Себебі бұл концерт беру деген зат әрбір инсанға несіп ете бермейді. Несіп еткен жағдайда да бұл әуметке, әмде өзіңнің талантыңа, өзіңнің минетлеріңе байланысылы болады. Сол үшін мен ойлайман, концертке еле ерте шығар деп ойлайман. Себебі енді өзімнің жеке пікірім, өзіме еле ізлену керек, еле
концерт беру үшін еле қылатұғын минетлерім бар шығар деп ойлаймын. Рахмет. Мақсаттен келген сұрау, Бауыржан қосықларыңыз зор, көзім жасы деген қосығыңыз менің тағдырыме арналған екен. Бауыржан, сіз менен дуэт айтуды қалер едім. Мен қосық айтуды қалейсіз бе? Деп қалыкөлден мақсат. Рахмет, достыңызға өзінің жұмысларында табыстар тілеймін. Енді бұл дуэт айтуға келетұғын болсақ, тоқтайтұғын болсақ, мен көп ойланып көрдім дуэт айту үстінде, аял қосықшылармен біргелікте, ер қосықшылармен біргелікте айтуды көп ойланып көрдім, бірақ дуэт айтуға да маған еле ерте шығар деп ойлаймын, себебі аз ғана бір минетлерді қылып, аз ғана жетіскенліктерге ерсіп болғаннан кейін дуэт айтсам, ол ықыласпентілерімізге басқаша тәсір етеді. Сол үшін қазір айтсам, онша ықыласпентілерге жетіп бару қиынлау болып қалады. Сол үшін еледі жаспыз, бірақ айтуға қарекет етеміз. Етемен. Рахмет. Уу, ледидан кеген сұрау. Бауыржан, қалайсыз? Маған сіздің қосықларыңызда қандай да бір дәрт бардай сезіледі. Көзімнің жасары қосығы жаралуы ақында тоқталу өтсеңіз депті. Рахмет, достымызға. Енді дәрт болмаса қосық шықпайды. Мәселен, әр бір қосықты әр бір инсанның өмірінен ямаса қандай да бір болып өткен уақиядан алып жазамыз. Енді көзімнің жасылары қосығының келіп шығуына тоқтайтұғын болсақ, бұл қосықты маған бір ажайып достым, дос қызым бұл қосықтың тарихын айтып берді. Мен сол қыздың айтып беріп отырған уақытында мен сол қосық уақияның арасында жүргендей болып кеттім, себебі сол дәрежеде тәсірлі қылып айтып берді. Мен сол уақияны естіп отырып, сенің көз жасың ба мені талдырған деген қатарын ойыма келіп қалды. Соң бұл қосықты сол күні түні менен жазып, әм ертесіне ұстаз ағам, шайыр ағамыз, елімізге, халқымызға белгілі Марат Нағметұллаев деген ағамыз бар. Осы инсанменен біргелікте 30-40 куплетке шекем жазды, қосықтың уақиядан ілхамландық. Хәм арасынан сайлап, бір жәмге келтіріп, 6 куплет қылып алдық, ондан кейін 5 куплет болып қалды. Осы көзімнің жасылары қосығын халқымызға, ықыласпентілерімізге әнәм еттік. Рахмет, давам етеміз. Әуелен бар, ассаламу алейкум. Бауыржан, қосықшылық тарауында сізге үмітлер тілеймін. Рахмет. Сізге сұрауым бар еді, сіз көп қайғылы қосықлар айтасыз. Не үшін, ямаса біреуге арналған қосықлар ма олар депті? Енді күнің менен айтысып атырмыз. Маған жарасқан жөнеліс болса керек. Себебі шоқ қосықларды да айтып көрдім. Менің айтқан шоқ қосықларыма қарағанда лирикалық қосықлар, дәртілі қосықлар көбірек халқымыздың көңіліне жетіп барған шығар деп ойлаймын. Енді ол өзіме өзім баға бергенім емес, ықыласпентілерден естіп айтып отырған сөздерім. Хәм енді әрбір қосығым әрбір инсанның өмірінен, әрбір инсанның басынан кешірген кешірмелерінен алынып айтылады. Сол ұшында мен сол лирикалық қосықларды көп айтатын шығарман деп ойлаймын. Рахмет, давам етеміз. Дәулетиярдан келген сұрау.
Бауыржан, сізге сұрау. Сұрауым осыдан ібарат. Ендігі жағындағы мақсатларыңыз хақында айтып берсеңіз, және қандай рекордларыңыз бар депті. Рахмет. Енді кейінгі жұмысларымдағы кейінгі ниетлерім, мақсатларым Алла бұйыртса, елімізге, халқымызға бұннан да жақсы, бұннан да шұқыр мәні дегі, бұннан да бір жақсылау жетіп баратуын қосықларды шығару, ана диярымыздың Қарақалпақстан республикасының байрақларын жоғарға көтеріп, теберік жеріміздің, ана ватанымыздың, Қарақалпақ милletimizдің атын бір жер жүзіне таныту мақсатым. Һәм осы жасап отырған ана ватанымыз хақында, Өзбекстан, Қарақалпақстан республикалары хақындағы бір ажайып қосықларды төретіп, ықлас пенділерімізге сабақ болатындай қосықларды айту мақсат. Рахмет, рахмет, сау болың. Кейінгі сұрау Сәрбіназдан келген. Сіз той ямаса концертлерде көп шықсаңыз керек. Сол уақытларда сізді қызлар менен көп танысады дейді. Сол рас па деп. Енді әр кім, әр бір инсан әр түрлі ойлауы мүмкін. Менің өзімде бір жол бар. Тойға барғанда, тойлар һәм концертлерге барған уақытында онша қызларға қарамау керек деген не бар менде? Бір өзіме ұран ба? Себебі бұл сөзді маған тебесін жатқан жерлері жәннеттен болғай ұстазым Қарақалпақстан республикасына қызмет көрсеткен артист Нұхал 2008 сыйлығының лауреаты марқұм ұстазым Рашид Қожасов көп айтатын еді, тойға барған кезде қызларға қарай берме бала деген сөздерді көп айтатын еді. Енді бәлкім осы ұстазымның сөзі айтқан берген тәрбиесі шығар. Қызларға онша қарай бермеймін, себебі бір қызға қарап қойдың ба, сөз тез тарқайды ғой бізлерде. Енді ондай екен, жырбақай екен, маған көзін қысты. Сол үшін онша қызларға қарай бермеймін. Енді дос яранларың болса, бірақ әлбетте қарап, сөйлесіп, хабарласып, бәлкім соны қызларға қарап атырыпты деп айтып отырған шығар, білмедім енді. Олар рахмет, тамам етеміз. Алло Медиа Груп студиясы ұсынады. Тойлар, банкетлер, туылған күн һәм басқа да кешелер үшін сапалы түрдегі видео һәм де фото қызметлер. Алло Медиа Груп студиясы сіздің бақытлы күндеріңіздің тынық айнасы. Видеоклип һәм фотосессиялар. Мағлұмат үшін телефонлар 361-05-55. 453-94-94. Алло Медиа Груп жоғары сападағы видео һәмде фото қызметлер. Және бір мәрте естетіп өтеміз, бүгін сайтымызда мейманда Бауыржан Хамидуллаев. Сұрауларымызды дамам етеміз. Жәмиладан келген сұрау. Концертіңізді күтіп қалдық қо, ямаса клип шығармайсыз, сон шелі сағындырған жақсы көресіз бе? Яқы ықласпентілеріміз күтіп жүргенін білмейсіз бе? Рахмет, әумет, яр болсын депті. Енді алдыңғы сұрауда да айтып өттім, концерт беруге еле ерте шығар деп ойлаймын. Бірақ әлбетте кейінгі Сорайды атлы қосығымның клипі тез арада ықлас пенділерімізге жетіп барады. Әм кейінгі жағында да клиплерімнің санын
көбейтуге аракет этемин, убеде беремин. Рахмет, енді жақында сорайды атлы қосығын шықты. Енді мен қызықтырып тұрған сорау, озат нені сорайды, ямаса кімді? Енді бұл қосықтың келіп шығуы бір қызбенен бір жігіттің басынан өткен кешірмелері бұл қосықтың астында мәнісінде бұл қыздың жігітке деген қиянеті әмді жалғаннан сүйіп жігітке өзінің бір қандай да бір нықаптағы мұхаббатыменен жүргенлігі сәулеленген һәм сонан кейін бұл қосық келіп шықты. Жігіттің жүрегі сол қыздан басқа ешкімге бағынбай қалады. Хаттекі өзінің шаңырақ ағзаларынан көплеген достарынан кешіп кеткен күнлері болады. Мен өзім осы уақияның куәсі болдым. Себебі мен көзімменен көрдім бұл уақияны. Содан ілхамланып мен жаздым да бұл қосықты. Һәм жақын арада қосықтың клипі шығады. Бірақ клипте біздер басқа бір уақияны сәулелендірдік. Себебі ол уақияны клипте де қайталайтын болсақ, уже біздерде бір қандай да бір жаңалық болмай қалатын болды. Сол үшін клипте бір жаңалық болатындай бір көрсетпелерді алып өттік. Рахмет, давам етеміз. Қалбекеден кейін сұрау. Қарақалпақ қосықшыларынан кімдерді ұстаз деп білесіз? Яки сол инсанға еліктеп қосық айтып келгенсіз? Кімнің қосықларын тыңлайсыз көбінесе депті? Енді мен Қарақалпақ эстрадасында хаттегі Қарақалпақ көркем өнерінде маған ұстазлық еткен инсанларым көпшілік. Себебі ең бірінші ұстазым анам деп ойлайман. Себебі ол музыка мектебіне бұл қосықшылыққа, көркем өнерге менің қадем атуымдағы ең үлкен себепші инсан деп ойлайман. Ондан кейін Қылышбай Алламұратов деген бақытшылық тарауы бойынша оқытқан ұстазым бар. Құрал Бердахов деген ұстазым бар. Бұл эстрада тарауы бойынша көплеген сабақларды берді. Гүлназ Мамбетниязова деген ұстаз апам бар. Қала берді. Мен сондай инсанды мен құрметпенен айта аламын. Себебі бұл көркем өнерде хаттегі өмірде өмір жолында маған көплеген ұстазлық қылған инсан бұл Рашид Қожасов болады. Һәм мен көплеген уақытлар бұл инсанға еліктеп қосық айтып келдім. Оны ұқлас фентлеріміз жақсы біледі. Себебі көплеген адамлар айтады, дауысларыңыз айрым жерлері ұқсап кетеді дейді. Қосықларыңыздың жөнелісілері ұқсап кетеді дейді. Жақын араға шекем бұл инсанға еліктеп қосық айттым, таныламан. Ендігі жағында өз жолымды өз жолымды тауып кетуге әрекет етемін. Рахмет, давам етеміз. Алион медиа сайтына көптен көп рахмет осындай имканиятлар үшін. Және сол Алион медиаға байланысты гәпім бар. Яғни сіз alionmedia.com сайтына арналған интро қосығында сізде айтқансыз. Даусыңыз айрықша шыққан. Сол қатарыңызда жалы түрде айтып берсеңіз деп қаламан. Хәммеге рахмет. Қоңыраттан шеткер. Рахмет. Маған ұнаған сұрау болды. Енді бұл alionmedia.com сайтының дөретуші инсанлары менен, ағзалары менен көплеген уақытлардан бері
дос тутунабыз, жакшы катнашабыз, һәм дә менең бул көркем өнерімдәге, көркем өнер тарафындагы менең кошыкларымның көплеген ихлас пентләргә иестіруде де бул alionmedia.com сайты бір айрықша орын тұтады деп ойлайман. Бұл қосықты айтудағы себеп та сол шығар деп ойлайман. Себебі өзі жақсы инсанлар, ағаларымыз, інілеріміз. Сол қосықтан өзімнің айтқан жерімнен бір қатар. Еліміздің жігіт қызлары алысларда жүріп есіткен деген жерді мен жаңыл қауазда айтып бердім. Рахмет. Сүйерін назерде тұтқан болса керек, басқаша шықты деп. Расында мы басқаша шықты. Рахмет. Давам етеміз. Азизден келген сұрау. Қосықшылықтан басқа кәсібіңізде бар ма, як тек қосықшылық па депті? Менде бұл қосықшылықтан басқа кәсіп жоқ шығар деп ойлайман. Себебі басқа кәсіпке уақыт та жоқ шығар деп ойлайман. Себебі ұйқыдан көзімізді ашамыз, ойлайтұғынымыз қосық, музыка, қосығымның сөзлері, текстілері, кәсібім де сол, өмірімнің мазмұны да осы қосықшылық шығар деп ойлайман. Онда бұлайынша бір ойнап қайтайық, футбол ойнайық дегенсе бар ма? Болады достар, құрбы құрдастар менен уақыты менен. Ондай көп уақытымды, бірақ осы өзімнің келешегіме, жұмысыма, кәсібіме бағышлаймын. Рахмет. Давам етеміз. Наурыздан келген сұрау. Өмірде ең бақытлы демлеріңіз сіз үшін не болып есепланады депті? Өмірдегі бақытлы демлерім, бақытлы күнлерім бұл өмірге келгеннің өзі үлкен бақыт деп ойлаймын. Әр бір таңның атуы, әр бір күннің батуы мен үшін бақыт деп есептеймін. Шаңырақ ағзаларымның, сіздердей әзіз ықлас пенділеріміздің, ел халқымыздың аманлығы, тынышлығы мен үшін бір бақыт деп ойлаймын. Осындай ғаресіз елде, Өзбекстандай, Қарақалпақстандай мемлекетте жасап отырғанымыздың өзі бір бақыт деп ойлаймын. Аллаға шексіз шүкір, аспанымыз ашық, суымыз мол, нанымыз қалың. Соның өзі бір бақыт шығар деп ойлаймын. Басқа нені айтамыз? Әр бір қылып отырған менетіміз бақыт шығар деп ойлаймын. Рахмет. Айгүлден келген сұрау. Қай жылғысыз, үйленгенсіз бе депті? Енді мен бұл өмірге 1990 жыл 10 август күні кіріп келген мен. Бірталай болыпты. Бірталай жасап тастадық. Енді тағдыр шығар, бірақ өмірлік зайыбым менен сәл келіспеушіліктер болып қалған. Енді бұл маңлайға жазған зат шығар, басқа түскенін көз көрер. Енді білмедім, бұл тағдыр шығар деп ойладым, ойлаймын. Рахмет. Айнурадан келген сұрау. Сізді Қаражөк районында туылып өскен дейді, сол рас па депті? Яқ. Пайтақтымыз Нөкіс қаласында туылып өскен мен. Еледі осы Нөкіс қаласында жасаймыз. Бірақ негізі туылып өскен шығысымыз Тақтакөпір районы болып есепланады. Бірақ өзім Нөксілі. Демек, онда Қаражөкте де бір
Хамидуллаев бар да. Сондай болуп тур го эми. Мүмкүн. Давам этебиз. А мынерде келин суроолор кеп атыр, бирок мынерде Бауыржан Хамидуллаевга суроом жок. Тек гана алга үмүтлер тилеп каламан депти. Рахмет. Давам этебиз. Ажиназдан келген суроо. Мен де кошукчулукка кызыгаман, асиресе сиздин жөнөлүшүңүздөгү мени шагирдликке ала аласыз ба? Кошук сырларын үйрөтө аласыз ба? Мүмкүн болсо эгер депти. Энди рахмет, менин жөнөлүшүмдөгү кошукларга кызыккан экен, мен төбөм көктө, себеби ал ар бир инсанга, эмеса ар бир кошукчуга несип кететин зат деп ойломайм. Рахмет инимизге. Энди устаз һәм шагирдлик хакында айта торган болсак, менин өзүм эле бир шагирд чыгарман деп ойлойм. Себеби менин де үйрөнө турган затларым көп чыгар деп ойлойм. Себеби бул устаз болуу тек гана бул кошукчулукту, ямаса кошук айтуудагы сырларын, кырларын үйрөтүү эмес, бул өмүрдөн сабак берүү чыгар деп ойлойм. Сол үчүн эле өзүмдү жаспан деп ойлойм. Көплөгөн адамдар айтат, энди менин устазым фаленче, менин устазым төлөнче, ямаса менин шакиртим деп айтады. Бирок мен ол затка карсыман, себеби мен устаз болууга эле тайын эмеспин деп ойлойм. Рахмет. Бирок инимиз болуп касымызда эрип жүрөтүгүн болсо, албетте бар билген сырларыбызды, кырларыбызды үйрөтүүгө мен таярман. Рахмет. Рахмет, давам этебиз. Исламдан келген суроо. Бауыржан, бауырым, эң жакшы тилектер тилеймин. Саган тек алдыга баса бер, кошукларың зор деп. Тилек деп алсак да болот муну. Рахмет. Сау болсун. Венерадан келген суроо. Кошукларың арасында өзүңө унамаган, ямаса калк көйүлүн чыга алмаган кошугуң кайсы деп ойлойсуң? Сондай кошукларың бар деп ойлойсуң ба депти? Энди мен ар бир кошукту айтар убактымда, ямаса ар бир кошукту дөрөтөтүн убактымда ар бир кошукту шын көйүлүмдөн, жүрөктөн дөрөтүп кеятырман, һәм айтып кеятырман. Мен ушун жагымсыз, ямаса бир кандай да бир унамсыз кошук бар деп айта албайм. Себеби бул кошук энди ыхлас пендлеримизге, халкыбызга унамаган кошукларым бар чыгар деп ойлойм. Балким мени унатпайтын ыхлас пендлер бар чыгар деп ойлойм. Мен оган карсы да эмеспин, себеби ар ким өз укугуна ээ. Бирок энди ар бир кошукчунун хамме кошуклары унайды. Бирок энди ыхлас пендлерибиз унатпаса, менин оган карсылыгым жок. Рахмет, давам этебиз. Армандан келген суроо. Накастар атлы кошугуңун келип чыгуу калай болгон? Өмүрдөн алынган менимче. Себеби менде де сондой жагдайлар болгон депти. Дурус. Энди накастар кошугунун келип чыгуу менин өзүм көп ойлодум ал кошуктун ал кошукту дөрөтөр убактымда. Себеби мен бир нерсеге урундум, бизлерде чыкпаган чыкпаган тема хакында кошук айтууду ойлодум. Соң көп урундум. Өмүрдөн алынган кошук, өзүм көп инсанларга акка, карага, жаксыга, жаманга карап жүрүп, солардын ишинин керек-керек жерлерин алып, ошол накаслар кошугун устаз шайыр агам Марат Нагметуллаев агамыз менен биргеликте ойлосуп отуруп дөрөттүк. Рахмет, давам этебиз. Нилуфардан келген суроо.
Сізді дүния жүзіндегі қалеген бір мейшіне жібергенде, сіз қайсы қаланы таллаған болар едіңіз депті? Енді бұл сұраудың жауабына ойланып отырмай айтсақ та болады. Бәрібір туылып өскен, кіндік қанымыз тамған, суын ішкен, нанын жеген, бұл теберік жеріміз, ана диярымыз болған, бұл Қарақалпақстан Республикасына еш жер жетпесе керек, жете алмайды да деп ойлаймын. Ойланып отырмай мен өз елімді, ана диярымды Қарақалпақстан Республикасын таңлар айдым. Рахмет, сау болыңыз дейміз. Кейін сұрау шақсанымнан келген. Сіз жалғыз қалып ойлар сүруге қалай қарайсыз? Һәм қандай жағдайларда депті? Мен көбінесе көп уақытларда жалғыз қалып ойланамын. Себебі ілхам келген уақытларда, мәселен, бір қосықты жазар байтыларда жалғыз қалып, көше айланып, ямаса шаңырақ ағзаларым бір көше қыдырып кеткен уақытларында мен тек жалғыз қалып, телефонларды да өшіріп тастап, көп затларды ойлап, ой сүріп отырамын. Менің ең жақсы көрген әдеттерімнің бірі десе де болады. Енді осы сұрауға қосымша, сіз мына жалғыз қалған уақытыңызда қорқасыз ба? Я, енді. Бірақ негізі қорқатын мені салдым. Енді бала уақытларымда қатты қорқатын едім, себебі қараңғыдан қорқатын едім. Елеге дейін достарымыздың арасында ойнаймыз бір жерлерде, тоқ өшіп қалған уақытлары бір жерлерде, ай свет жақ қорқаман деп. Сондай бала уақытларым қорқатын едім, енді қазір үйреніп кеттік па, қорқпайтын болып кеттік. Рахмет, давам етеміз. Гүлжирадан келген сұрау, бірінші мұхаббатыңыз болған ба, аты кім сыр болмаса депті? Болған бірінші мұхаббатым. Енді бала уақытларымыз ғой ол енді. Бір көшеде тұрамыз, бірге ойнаймыз, бірге ойнап өстік. Енді оменен бәрібір айта алмайсаң, тек қасынан өтіп кетесең, сондай уақытлар болған. Бір көшеде ойнап өскен достым сол менің бірінші мұхаббатым болған. Әм елеге шекем көріп тұраман. О жағдай онда тек мен бір өзім де болмаған екен де, әмі де сондай екен. Давам етеміз. Камшаттан келген сұрау, агент адно WhatsApp-ларда барсыз ба, логиніңізді айтсаңыз депті. Енді жоқ деп айта алмаймын, себебі енді бір уақытлар, бос уақытларда интернеттен пайдаланамыз, себебі бұл да бір достарменен, ықыласпен тілерменен, халқымызбенен жақынластырады деп ойлаймын. Енді зиян тарифлері де бар, бірақ енді сол зиянына өтпей тұрып, азмыз-азмыз пайдаланып, соң тоқтатамыз. Кейін онша көп уақыт бола бермейді, сол үшін тек арасында-арасында пайдаланып қоямыз. Рахмет, давам етеміз. Дилфузадан келген сұрау, сырлас жораңыз, ямаса достыңыз бар ма? Ең жақын инсаныңыз ата-анаңыздан басқа депті. Енді бар, жоқ деп те айта алмаймын. Ата-анам әлбетте бірінші орында, сырласым, туысқаным, достым, жорам, әмесе сонымен шаңырақ ағзаларым деп ойлаймын. Оннан кейін бар сырлас достым, менің осы қосықларым ықыласпентілерге жетіп бармастан алдын менің қасымда бір иіннен жәрдем беріп, бір иіннен маған қарасып, сен
мындай кошуларды айтуум керек. Ойласып, сырласып жүрген досларым бар. Азыр елеге шекем қасымда біргеміз, мен оның қасындамын. Көп жерлерде бірге жүреміз. Енді ол да өзімізге ұқсаған қарапайым қарақалпақтың баласы. Тек біреу емес, көплеген досларым бар. Осы досларым менен ойласқан қалда қосықларды, осы досларым менен ойласқан қалда клиплерді дөретеміз. Себебі бір өзің ешқашан еш жерге де бара алмайсаң деп ойлаймын. Біреу емес, бірнеше досларым бар. Қазір айтады, енді қазір көплеген адамдар айтады, неге оларды қасыңнан қалдырмайсаң? Сол уақытлары мен айтамын, мен де жоқ уақытында да, мен назерге түспей тұрған уақытларында да қасымда болған достарым, сол үшін ешқашан мен тасылап кете алмаймын. Деп көп инсанларға айтып кетірмін. Бар, көзім қимайды, себебі олар менің туысқанымдай болып кеткен достарым, ойнап өскен достарым. Бұл менің көркем өнердегі жетіскеншіліктерге еріскенде бірге қасымда қол қанат болған достарым. Жоқ емес, бар, баршылық. Рахмет. Бауыржан, осы менен сайтымызға келіп түскен сұраулар шумақланады. Алдынан көріп жүрген болсаңыз, сайтымызда мемаларымыз өзлерінің ықыласметлері үшін жалы хауызда өзінің бір сүйген қозғын айтып беретін еді. Демек, сізденім тыңлаймыз деген үміттеміз. Мейлі. Енді қайсы қозғын айтып беретінімді білмедім да. Өзің шақсы көрген бір қосықты. Келің онда бір накаслар қосығын ықыласпентлерімізге бір айтып береміз. Тыңлаймыз. Ойлан достым, бұл әлем ақ қарадан жаралған, бір күн аяқтан шалар түбінде накас адам. Ойлан достым, бұл әлем ақ қарадан жаралған, бір күн аяқтан шалар түбінде нәкәс адам. Дөніп түрлі түр түске, кесент етіп әр іске, мегзеткім келер песке, негізі пәс нәкәсләр. Арнамыстан нышан жоқ, арын сатқан насазлар, өзлерін шекеулі тоқ, нұқап кейген нәкәсілар. Арнамыстан нышан жоқ, арын сатқан насазлар, өзлерін шекеулі тоқ, нұқап кейген нәкәсілар. Сыртыңнан сойып салып, дос көрсетер көзіңше, жығылсаң аулақ қалып, тас атады нәкәсілар. Сыртыңнан сойып салып, дос көрсетер көзіңше, жығылсаң аулақ қалып, тас атады нәкәсілар. Басымызды қатырып, батпағына батырып, ұйқысыз таң атырып, хәлек болар нәкәсілар. Арнамыстан нышан жоқ, арын сатқан насазлар, өзлерін шекеулі тоқ, нұқап кейген нәкәсілар. Арнамыстан нышан жоқ, арын сатқан насазлар, өзлерін шекеулі тоқ, нұқап кеген нәкәсілар. Ойлан достым, бұл әлем ақ қарадан жаралған, бір күн аяқтан шалар түбінде нәкәс адам. Рахмет, сау болың. Дауысыңыз бұндан да биіктерге көтеріле берсін дейміз. Рахмет. Демек, сіздің сүйген қосықшыңыздың, өздеріңіздің қызықтырған сұрақларыңызға жауаптар алдыңыз деген үміттеміз.
Сайтымыздан ұзақ ұласпаң дейміз. aliomedia.com эстрада жұлдызларының ең соңғы жаңалықтарын жарып беруші портал. Рахмет. Мен де өз кезегінде aliomedia.com сайтының тұрақты ағзаларына, ықыласпен тілеріне, қосық сүйер, көркем өнер сүйер ықыласпен тілерімізге өмірдегі ең жақсы тілектер тілеймін. Бұл сайттың ендігі жұмысларында келешекте тасқын табыстар тілеймін. Жұмысларына үміт, дөрейтуші инсанларына еш қашан үміт тарк етпесін деймін. Сайтымыздан алысласпаң, aliomedia.com сайты сіздерменен біргелікте. aliomedia.com сіз сүйген портал. aliomedia.com-да жаңадан жаңалып болмақта. Жұлдызларға минеті сіңген ажайып портал болып жамбақта. Таза клип, видео роликлер, қосықларға фото суретлер. Қарақалпақ жұлдызларының талантларын дөрете. Алыс алыс елдерде жүрген қарақалпақ қосығын күткен. Еліміздің жігіт қызлары алысларда жүріп есеткен. Қызмет етіп шаршамай, жаңалықтан тоқтамай. Халық әзірінен қалмай, жақылай бер тоқтамай. aliomedia.com. Баса бер, баса бер, сен хамеша алға. Жаңалық іздедің сен хеш тоқтама, тоқтама. Эстрада жұлдызларының соңғы жаңалықтары жарытушы портал. Барамыз тоқтамай біз биік шыңдарға. Баршамыз бірлестік aliomedia сайтында. Бұл aliomedia.com сайты көпке жұлдыз болып жанбақта. Баса бер, баса бер, сен хамеша алға. Жаңалық іздедің сен хеш тоқтама, тоқтама. Эстрада жұлдызларының соңғы жаңалықтары жарытушы портал. Барамыз тоқтамай біз биік шыңдарға. Баршамыз бірлестік aliomedia сайтында. Бұл aliomedia.